Жыл басынан бері Орал қаласында 297 интернет алаяқтық тіркелді. Бұл қала аумағында жасалған жалпы қылмыстың 24% құрайды. Интернет алаяқтық ақпараттық жүйелерді пайдаланушыларға қатысты жасалған қылмыстардың ең көп таралған түрі. Мұндай құқық бұзушылықтардың басты проблемасы олардың шекаралары жоқ, яғни олар әлемнің кез келген нүктесінен жасалуы мүмкін. Интернет алаяқтықтың алдын алу үшін банктермен тығыз ынтымақтастық қажет. Бұл туралы Орал полициясының қызметкерлері мәлімдейді. Жыл сайын интернеттегі алаяқтық саны 100%-ға артады. Сондықтан бүгінгі күні алаяқтар мен дроперлердің халықтық банк шоттарына оңай қол жеткізуіне жол бермеу шаралары қажет. Бүгінгі таңда киберқылмыстарды ашу мақсатында арнайы жұмыс істейтін кибербол бөлімшесі бар. Бірнеше айдың ішінде мамандар 15 іс ашып, 73 қылмыстық іс жүргізуде. Бұдан басқа құқық қорғау органдары 29 миллион теңгеден астам сом жәбірленушілердің ақшалай қаражаты бар 47 шотты бұғаттады. Жәбірленушілерге 11 миллион 392 мың теңге қайтарылды. Банк қызметкерлері ретінде жәбірленушілерге хабарласу фактісі болып келеді. Қазіргі уақытта ондай факті 106 факті тіркелді. Алаяқтықтан алдын алу және қылмыстарды ашу мақсатында агентствомен жаңағы сабақ өткізілді. Аталған сабақта осы қылмыстық іс барысында керекті сұрақтар қойылды. Қылмыстық істі ашуға керекті сұрақтар қойылды. Банк қызметкерлері өз кезегінде бұл мәселеде жұмыс істеп жатқанын айтады. Олардың айтуынша, бүгінде кез келген банктік операцияларды әлеуетті құрбандардың өздері алаяқтарға хабарлайтын жеке кодтардың көмегімен ғана жүргізуге болады дейді. Ресми деректерге жүгінсек, республикада жасалатын қылмыстардың 80%-ын ұрлық, алаяқтық, тонау сияқты қылмыстар құрайды. 2010 жылға дейін бұл қылмыстардың бірінші орнында ұрлық тұратын, ал бүгінгі таңда алаяқтық тұр екен. Мамандардың айтуынша, алаяқтық еншісі жыл сайын 100%-ға өсіп отыр. Полиция мен банк қызметкерлері қаржыгерлердің сан рет айтқан ескертулеріне қарамастан, халық адалақшасынан күн сайын айырылып қалып жүр. Быть финансово грамотными и не доверять своей... Телефоныңызға бейтаныс біреу хабарласып, қандай да бір қаржылық операцияларды орындау туралы өтініш білдірсе, тұтқаны тастай салыңыз да, мәселенің мән-жайын өзіңіз қызметін тұтынып жүрген банктен біліңіз. Танымайтын адамдарға өзіңізге қатысты жеке мәліметтер мен құжаттарыңыздың көшірмесін жолдамаңыз. Әлеуметтік желілерге төлем карталарыңыздың реквизиттерін, яғни 16 сандық номерді, қолдану мерзімін, қолданушының атын, картаның сыртындағы 3 сандық номерді жарияламаңыз. Қаржылық операцияларға авторизация жасау үшін келген СМС-кодты ешкімге ешқашан жібермеңіз. Есіңізде болсын, банк қызметкерлері банк картасының деректері мен СМС-кодты айтуды талап етпейді. Интернет алаяқтықтың тым көбейіп кетуі қоғамдық резонанс тудырып отырғаны да белгілі. Қазақстанда бұл қылмыс түрінің ең көп таралған тәсілдерінің бірі интернеттегі түрлі хабарландыру бойынша тауар немесе қызмет үшін алдын ала төлем алу. Бүгінде интернет алаяқтықтардың жартысы дәл осындай жолмен жасалған. Әрекеттердің заңсыз екенін, я болмаса алаяқтардың тарапынан орын алған деп өзіңіздің күмәніңіз болғанда, жаңағы біздердің тікелей желімізге хабарласуға болады, или болмаса 102 полиция оператор хабарласуға құқыңыз бар. Интернет алаяқтықтың күн өткен сайын күшейіп бара жатқанын алға тартқан полиция қызметкерлері азаматтарға күдікті қоңырау мен хабарламалар алғанда бірден банкке хабарласуға кеңес береді. Егер сізге белгісіз біреу хабарласып, қандай да бір банктің атын атап, банк карточкасы жайлы ақпарат немесе басқа да жеке мәліметтерді сұраса, ең алдымен сол банктің сенім телефондарына қоңырау шалып, ақпараттың рас өтірігін анықтап алған артық етпейді дейді мамандар. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Фасылбек Бекенов, ТДК 42 телеарнасы.